сәлеметсіздер ме балалар бүгінгі өтетін сабағымыздың тақырыбы квадрат үшмүшені көбейткіштерге жіктеу оқу мақсаты квадрат үш мүшенің түбірлері ұғымын меңгеру квадрат үш мүшені көбейткіштерге жіктеу балалар біз өткен сабақта ө, вет теоремасы бойынша квадрат теңдеулерді шешіп үйрендік бүгін жаңа тақырыпты бастағалы отырмыз ол жаңа тақырып өткен тақырыптарға байланысты мына түрде берілген өрнек бізде үшмүше деп айтылады себебі мына бір мүше екі мүше үш мүше. бір мүшелер тек қана көбейту болса ал ә, көп мүшелер қосу азайту арасында сондай таңбалар араласатын тұғын сондықтан да бұл үшмүше деп аталынады бұндағы а нөлге тең емес квадрат үш мүшеге үшмүше нөлге тең болатындай икс айнымалысының мәнін оның түбірлері деп айтамыз егер квадрат үш мүшеміздің түбірлері x1 және x2 болса онда квадрат үшмүшені көбейткішке жіктеу мына формуламен беріледі Бұндағы X1 және X2 осы квадратын үшенің түбілері. Енді осыған көздерімді жеткізіп, ә, дәптелерініңді ашып, мысалы ретінде ә, 272-нің ұсының қарайық балар, онда бұлай берілген екен. үш Y квадрат қосылған 10 игрек азайтылған 8. тең нөлге балалар бұл жердегі амыз біздің үшке тең а тең үшке енді дискриминант арқылы игрек бірінші екінші түбірлерін тауып алайық жүз қосылған он екі сегізге тоқсан алты жүз квадраты енді игрек бірінші және екінші тең болады минус он плюс минус он bölündüğün altı sin minus 24 16 altı minus 4 birinci rağımız ikinci rağımız 4 4 sonunda 3'den 3'den 2 олай болса мына формула бойынша біз екі түбірді тауып алдық а үш кетейін, тең енді көбейткіштерге жіктелік формула бойынша үшті қоямыз икс минус үштен екі икс плюс төрт енді үшпен пен мыналарды болады сонда бізде үш ик минус екі икс қосылған төрт енді біз көбейткішке дұрыс жіктедік па жіктемедік ба, ба. соны көзімізді жеткізейік балалар ол үшін кері амалды орындаймыз яғни yani, көбейтеміз үш ик квадрат азайтылған екі икс қосылған он екі Ада айтылған 8. Ұқсас мүшелерді біріктірсек. 3x квадрат. Ой, егерек екен балылар мен жерде егерек. Егерек. 3 егерек квадрат. Қосылған 10 егерек. Аз айтылған 8. Некеуі егерек, егерек. Минус 2 егерек, Қозған 12 екі міне балалар бастапқы теңдеуіміз мүшеміз, квадрат үшмүшеміз шықты олай болса 271 ші есепті қараңдар балалар мұнда дейді тының қандай мәндеріне квадрат үшмүше нөлге айналады яғни ә, жаңа ғана мен айтып кеттім квадрат үшмүше нөлге тең болатындай X айнымалысының мәні оның түбірлері деп аталынады яғни жазамыз т квадрат қосылған 5 т азайтылған 6 тең болады нөлге дискриминант тең 25 қосылған 24 тең 49 бұл 7-нің квадраты енді т бір т екі тең болады минус бес плюс минус жеті бөлінген екі тең болады минус алты бір сонда т ның мәні бір және минус алты болғанда немесе т тең минус алты т тең бір болғанда квадрат үшінші нөлге айналады екен осы есептің қалғандарын 272-нің қалғандарын жаңа қарап отырып шығара аласыңдар 273-те өте оңай жаңа бірінші көрсеткен мысалға қарап шығарасыңдар енді 274-ті қарыңдар төртті қараңдар те екі түбірлері берілген Со бойынша квадрат теңдеу құрайды екеміз. яғни жазамыз икс бірінші тен үшке икс екіншіміз тен, төртке яғни амыз бізде бірге тен, сонда икс минус үш икс минус төрт тен, квадрат тенге құрыңдар дейді көбейтеміз 2 квадрат минус 4, 2, минус 3, 2, плюс он екі нөлге ұқсас мүшелерді біріктіреміз 2 квадрат минус 7, 2, қосылған 12, тен тең болады нөлге міне түбірлері арқылы біз квадрат теңге құрып шықтық балалар бүгінгі сабақты өте оңай болды деп ойлаймын тыңдағандарыңа рахмет кер байланыстарыңды комментарийға қалдыруларыңды сұраймын сау саламат болыңдар